армысыздар, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен танысып алыңыздар. Абай ауданы ауыл шаруашылық саласында жоғарғы көрсеткіштерге жетуде. Аймаққа жұмыс сапарымен барған облыстағы үш тарапты комиссия мүшелері атқарылып жатқан жұмыстарға үлкен баға берді. Қарағанды облыстық ішкі істер департаментінің қызметкерлері зорлық-зомбылыққа қарсы күрес және алдын алу коалициясымен кездесу ұйымдастырды. Депутаттардың қалалық әлеуметтік объектілерге тексерістері әлі де жалғасуда. Абай ауданы ауыл шаруашылық саласында жоғарғы көрсеткіштерге жетуде. Аймаққа жұмыс сапарымен барған облыстық үш тарапты комиссия мүшелері атқарылып жатқан жұмыстарға үлкен баға берді. Кәсіпкерлер палатасы, кәсіподақ өкілдері мен мемлекеттік қызметкерлерден құралған топ бірнеше ауыл шаруашылық ұжымының басшыларымен кездесті. Үш тарапты комиссия мүшелері алдымен Топарский теплицы жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне барды. 2014 жылдан бастап қуаттылығын арттырған жылыжай бүгінде 250 адамды жұмыспен қамтамасыз етіп отыр. Кәсіп басшысы Александр Забиров мемлекеттің көмегімен өткен жылы жылу, су жүйелерін іске қосқандығын айтады. Биыл электр стансасынан тікелей ток желісін тартуды жоспарлап отыр. Жылыжай өткен жылы 3000 тонна өнім берген көрінеді. Биыл ол көрсеткіш 4500 тоннаға жеткізу көзделініп отыр. Ал 2016 жылы жылыжай өзінің ең жоғары қуаттылығын көрсетпек. Мұнда жыл 12 ай қияр, қызанақ, салатпен қатар лимон да өседі. Біздің өнім облыс тұтынушыларының 30%-ын қамтамасыз етіп отыр. Алдағы уақытта Ресей нарығына шығуды жоспарлаудамыз. Бүгінде омбы, томбы, Новосибирск аймағынан келісім жасалған. Олар біздің өнімге қызығушылық танытып отыр. Жылыжай қызанағы мен қиярының дәмін татқан соң комиссия мүшелері Көксун елді мекенінде орналасқан Шанс ауыл шаруашылық ұжымына барды. Мұнда негізгі үш бағыт бойынша жұмыс жасалынады. Ол егін, көп жылдық шөп, картоп егу мен жылқы асырау. Көксунның картобы республика көлемінде танымал, және биыл 2025 гектарға отырғызылған көрінеді. Шаруа қожалығы мемлекеттің көмегімен лизинг арқылы техникаларын жаңартуды қолға алған. Мәселен, мына картоп суаратын американдық құрылғы биыл 300 мың евроға несиеге сатылынып алынған. Шаруа қожалығының басшысы бәсекеге қабілетті болу үшін жұмыс үдерісін жаңарту қажет екендігін айтады. Үш тарапты комиссия құрамындағылар шаруалардың еңбегін жоғары бағалап, көздеген мақсатқа қол жеткізуді тіледі. Мынау қанша Абай қаласында жаңа жұмыс жүрген азаматтар бар, қаншасын жұмыспен қамтамасыз етіп жатыр, оған қандай шара қолданып жатыр, соның бәрін көзімізбен көріп, қазір осы мынаны бәрі көргеннен кейін мынау комиссия болып жиналып бір жиналыс өткіземіз. Сонда мынау қаланың әкімшілігі бар, ауданның әкімшілігі бар, сосын солар есеп береді, айтады не қандай шара қолданып жатқанын. Барлық әңгіме айналып келгенде тоқтатары жұмыс орнын ашу, жұмыссыздықты жою. Шанс шаруа қожалығының басшысы Игорь Жабяк жылқы малына ерекше қызығушылық танытатын көрінеді. Мыңға жуық тұлпары бар шаруа енді ет өнімдерін даярлайтын цех құрылысын бастапты. Бұдан бөлек тазы салып аңшылық құрғанды ермек ететін кәсіпкер жылқы жарататынын да айтты. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Абай шахтасында жұмыс барысында жарақат алушылардың қатары азаюда, бұған кен орнында жұмыс қарқынының бәсеңдегендігі де себеп болып отыр. Осыған байланысты жұмысшылардың қысқартылу қаупі бар. Компания басшылары мұны әлемде орын алған экономикалық қиыншылықтармен байланыстырады. Бұл ақпарат облыс әкімінің қатысуымен өткен үш тарапты комиссия отырысында белгілі болды. Мы сейчас не ведем речь о банкротстве или там о массовых сокращениях. Это будет июль, скажем так, разрыв. Абай ауданында орналасқан Батыр, Кировская шахталары мен кен байыту комбинаттары қиын күндерді бастан өткеріп жатыр. Себебі аталмыш өндіріс орындары өз қуаттылығын толығымен іске асыра алмауда. Атап айтса, жыл басынан бері Батыр кеніші 4 ай, ал Киров шахтасы 2,5 ай ғана жұмыс жасаған. Бұдан бөлек соңғы аталған мекемеде жұмысшылардың арнайы киім жетіспеушілігі де бар. Дегенмен өзектісі бұл емес, кеншілер үшін жұмыссыз қалу қаупі бар. Шілде айында оларға өз есептерінен демалысқа шығуға тура келуі мүмкін. Мұны мекеме басшылары әлемдік экономикада орын алған жағдайға байланысты туындап отырғандығын айтады. Резко снизилась цена на угли из-за профицита предложения на российском рынке. Ну, в принципе, это общемировая тенденция. И австралийские, и азиатские угли подешевели. Турция резко увеличила экспорт на коксующийся марки углей. Соответственно, цены пошли вниз.
Қазіргі уақытта өндіріс басшылығы ресейлік тапсырыс берушілермен келіссөздер жүргізілуде. Қарсы тараптан тапсырыс түссе, кен орнының уақытша қиындықтары шешіледі дейді басшылық. Бұдан бөлек жиында жұмыс барысында жарақат алу мәселесі де сөз болды. Биыл бұл көрсеткіш айтарлықтай төмендеген. Дегенмен жұмыс аз жерде жарақаттың да аз болатындығы белгілі. Так, в ООШ «Баркулька» в 2012 году произошло 112 несчастных случаев, из них 3 со смертельным исходом. В 2013 произошло 3 несчастных случая, в 2014 1 несчастный случай со смертельным исходом, в 2015 году 1 случай с тяжелым исходом. Осындай жағдай Каругль, Збыт және Вас көмір кеніштерінде де орын алып отыр. Жарақат алу себептеріне сараптама жүргізгендер мұны қауіпсіздік техникасы мен еңбек заңы бұзылғандығымен түсіндіреді. Ендігі жерде қалыптасқан жағдайда 400 кенші қысқартылып, ал 100 жұмысшы басқа мекемелерге ауыстырылуы мүмкін. Осы орайда облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков жаппай жұмыссыздық орын алмау үшін бұл мәселені өз қадағалауына алатындығын айтты. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық ішкі істер департаментінің қызметкерлері зорлық-зомбылыққа қарсы күрес және алдын алу коалициясымен кездесу ұйымдастырды. Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясы 26 маусымда халықаралық зорлық-зомбылық құрбандарын қолдау күні деп белгілеген. Атаулы күнге орай өткен жиында бірнеше мәлімдемелер мен тиісті құжаттардың тұсауы кесілді. Жиынға ішкі істер департаменті өзіндік қауіпсіздік басқармасының басшысы Қайрат Дүйсенбек төрағалық жасады. Біріккен ұлттар ұйымының шешімімен бекітілген конвенция халықаралық ұйымдардың адам құқығын қорғауда назарын аударуға бағытталған. Осы заңдылықтың Қазақстанда орындалуын жүзеге асыру жолдарын коалиция мүшелері мен құқық қорғаушылар бірлесе талқылады. Барлық құқық қорғаушы органдар мемлекеттік келеңсіздікті болдырмауға тырысады. Біздер осы құқық қорғаушы мекемелермен жұмыс істеуге мүдделіміз, әрі алғы шарттарды орындауға тиіспіз. Отырыс барысында үкіметтік емес ұйым коалициясына түсетін арыздар мен айналысатын арнайы прокурорлардың жұмысын жандандыру, бас бостандығынан айырылған және бас бостандығы шектеулі адамдардың арыз хаттарын заңды міндеттемелерін нақтылауды жою сияқты түрлі мәселелер талқыланды. Құқық қорғаушылардың айтуынша, халықаралық заңдылықтар жергілікті халықтың менталитеті мен салт-дәстүріне сай қолданысқа енгізілуі тиіс. Органы прокуратуры. Прокуратура тиісті заңдық ережелерді негізге үйлестіруші орган. Сондықтан біздер ел ішіндегі түрлі жағдайды қадағалап отырамыз. Жиынға адам құқығын қорғау басқармасы және прокуратура мен полиция қызметкерлері қатысты. Қабылданған шаралар алдағы уақытта жүзеге асырылмақ. Жаңабек Наров, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Алда жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Депутаттардың қалалық әлеуметтік объектілерге тексерістері әлі де жалғасуда. Қалалық мәслихат отырысында халық қалаулылары жүргізген тексерістердің нәтижесін талқыға салды. Бұл жолы қарапайым азаматтардың 40 шақты арыз өтініштері қаралды. Депутаттардың назарын аударған өтініштерде азаматтар өздерінің құқықтары мен заңдылықтарының орындалуын сұраған. Тақырыпты тілші тарқатады. Шенеуніктердің назарына іліккен әлеуметтік нысандардың қатарына бала бақшалар мен мектептер әлеуметтік дүкендер кірді. Комиссия мүшелерін қызықтырған басты сауал балалардың қандай жағдайда білім алатынына қатысты болды. Сонымен қатар қаладағы барлық мектептерді бейне бақылау камераларымен толықтай жабдықтауға және білім беру мекемелерінің алдында жол белгілерін орнатуға бюджеттен қосымша қаржы бөлу туралы мәселе көтерілді. Депутаттардың тағы бір тексеру объектісі бейімдеу орталығы болды. Олар тұрғылықты мекенжайы, үй-күйі жоқ қаңғыбастардың уақытша тұрағына айналған орталықтың жұмыс барысымен танысып, көше кезбелерін қоғамдық жұмыстарға тартуға шақырды. Өмірде тағдыр тәлкегіне түсіп, қиын жағдайларға тап болған адамдарға арналған әлеуметтік бейімдеу психологиялық орталығының жұмыс барысын үнемі қадағалауда ұстаймыз. Комиссия мүшелерінің қорытындысы бойынша қала үшін қажетті жобалар белгіленді. Егер де олардың жүзеге асырылуы кезінде қажетті бақылау шарты болса. Халық қалаулылары кездесу қорытындылары бойынша бірнеше ұсыныстар қатарын дайындады. Енді бұл ұсыныс пікірлер алдағы уақытта уәкілетті органдардың мақұлдануына жіберіледі. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Халықаралық нашақорлықпен күрес күні қарсаңында қаламыздың орталығында авто жарыс өтті. Шараны Қарағанды облысы ішкі істер басқармасының нашақорлықпен күрес басқармасы ұйымдастырды. Добрый день всем, кто сегодня с нами! Бұл кешті біздің өңіріміздің жастары 21-ші ғасырдың ең қауіпті трагедиясы.
Қарағанды, Абай және Балқаш қаласында кең ауқымды автожарыстар өтті. Полиция қызметкерлеріне аса және сау ұрпақ қоғамдық бірлестіктері қолдау көрсетті. Шарада жеңіл көлік жүргізушілер ғана емес, сондай-ақ қолдарына туыста бұрандатқан байкерлер де көше бойына айналып шықты. Қала тұрғындарын зиянды әдеттен жиренуге шақырды. Аталмыш шара жалғасын орталық мәдениет және демалыс саябағында тапты. Мұнда арлан арнайы жасақ қызметкерлер өздерінің әскери біліктіліктерін көрсетті. Қарағанды облысының полицейлері Қазақ хандығының 550 жылдығын мерекелеумен Динамо дене шынықтыру спорт қоғамының 90 жылдығына арналған Қазақ күресінен турнир өткізді. Тәртіп сақшылары 8 салмақ бойынша сынға түсті. Спорт десе, ішкен асын жерге қоятын жанкүйер қауым үшін тағы бір жарыстың жүлдесі сарапқа салынды. Бұл жолы кәсіби шеберлер емес, көк кілемнің үстінде тәртіп сақшылары күштерін сын тезіне салды. Бүгін турнирге Қарағанды облысынан 26 команда қатысып отыр. Бұл оның ауқымдылығын көрсетеді. Бүгін әсерлі күрес көреміз деген үміттеміз. Ең мықтысы жеңіске жетсін деді турнир басында сөйлеген сөзінде Қарағанды облыстық ішкі істер департаменті басшысының орынбасары Артақын Тықпаев. Міне осындай балуандар шыққан қасиет топырақта осы сайысты ұйымдастырып отырғанымыз тегін емес. Біздің тәртіп сақшыларымыз қылмыспен күресіп қана қоймай, салауатты өмір салтын ұстанатын өжет азаматтар деп білеміз. Белдескен балуандар күші кілем үстінде бірде теңесіп, бірде басым түсіп жатты. Жан жақтан келген тәртіп сақшыларының жарысқа қатысулары салауатты өмір салтын насихаттаудың үлгісі болды. Жұмыстағы әріптестер көк кілемнің шаңын шығарып, жұртшылықты үлкен ықыласқа бөледі. Жан жақтан келіп командалар көп, участниктер жақсы-жақсы күрескен спорт шеберлері бар арасында. Жарыстар жиі өтіп тұрса, бұл жастарға тәрбие әрі қарай салауатты өмір салтын қолдауға бәріне де жақсы дене шынығы. Осылайша спорт сүйер қауым тағы бір доданың куәсі болды. Ой бәрекелде мен әттеген айлар қатар айтылған жарыста қазақ спортының дамуына үлкен үлес қосылды. Біздің қазақ күресіміздің дамып жатқанына өте қуаныштымын. Бізде енді осы күреске әрдайым сынығу керек, мықты болу керек, төзімді болу керек әрқашанда. Енді осындай біздің ішкі істер арасында міндетті түрде осындай жарыстар көп болғанға қуаныштымын мен, әрдайым болып тұрса. Турнирге 85 полицей қатысты. Жарыс қорытындысы бойынша түйе палуан турнирінде Қарағанды облыстық ішкі істер департаменті жедел әрекет ету арнайы жасағының инспекторы полиция капитаны Нұржан Халилин жеңіске жетті. Жаңарқа ауданы тұрғындарының бірі шаруа қожалығының басшысы спортшыға құнды жүлде асыл тұқымды бұқаны сыйға тартты. Меруерт Балкеева, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда 8-ші рет үш күрестен облыстық біріншілік ұйымдастырылды. Онда әскери самбо, ушу, сайында, кикбоксинг сайыстың үш түрі біріктірілген. Бұл жарысқа осы үш сайыстың да спортшылары қатысты. Жігіттің жігіті шыдайтын ежелгі жекпе-жек өнері талай спортшының қабілетін шыңдай түспек. Байтақ жерді ақ білектің күшімен қорғап, бүгінгі ұрпақ қаманаттаған бабаларымыздың құрметіне облыстық турнир Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған. Ибрагим Бергенов ушу сандыдан республика чемпионы, қарсыласын құр жібермейтін сайыскер, бұл жолда ел үмітін ақтады. Ушу сандыдан қатысып жүргеніме 4 жыл болды. Жарыс жақсы жерде өтіп жатыр. Күрестің негізгі ұйымдастырушы Қарағанды қалалық мәслихатының депутаты құрылысшы Төлеген Әшімов. Ол Шахтер стадионының ішінен арнайы осы спорт түріне ғимаратта салып берген. Енді міне жастар сол игіліктің қызығын көріп шындығып жеңіс тұғырынан көрінуде. Мүмкіншілік болса стадион Шахтердің директорының орынбасарымен хабарласып отырса, сол арқылы біздің жоспарымыз бойынша осы бір жылдың ішінде бүкіл Қарағанды облысының бір региондарына таратып, осыны әрі қарай Қазақстанның бір региондарына таратуға сондай жоспарымыз бар. Жарысқа кикбоксинг, ушу санда және әскери самбо спорттың үш түрімен айналысатын спортшылар жиналған. Біріншілікке 6 команда 44 адам қатысты. Спортшылар біреуі кикбоксинг пен біреуі әскери самбомен айналысқандықтан үш күрестің әрқайсының ұқсастықтары да айырмашылықтары да бар. Ұйымдастырушылар осынау жекпе-жек өнерін жетілдіріп әлемдік аренаға шығаруды жоспарлауда. Осы 8-ші рет өтіп жатыр Қарағанды облысында үш күрестен жарыс. Сол осыны әлем уровінде өткіздіру және келешекте ойда бар, Қазақстанға өткізу, дамыту керек. Сайыс тартысты, қызықты өтті. Жеңімпаздарға алғыс хаттар мен бағалы сыйлықтар тапсырылды. Жаңабек Наров, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.